Қазақстандық әлемнің 325-ші ракеткасы 22 жастағы Бейбіт Жұқаева қыштың Литл Рок қаласында өткен челленджер финалында өнер көрсетті. Отандық теніші финалда әлемнің 311-ші ракеткасы эстониялық Марк Лайлмен бас жүлдені сарапқа салды. Бірінші партия соңында брейк жасаған эстониялық спортшы басымдылық танытты. Екіншісінде есесіне есеп 4-4 болған мезетте Бейбіт брейк жасағанымен тізгінді есетке доп бергенде өз мүмкіндігін пайдалана алмады. Эстониялық теннисші матчта тағы бір брейкпен тәмамдады. Есеп 7-5. Осылайша Бейбіт Жұқаев спорттық жолында алғаш рет челленджер турнирінің финалына дейін жетті.